Астанадағы кешегі алапат боран шахарға біраз шығын әкелді. Атап айтқанда 26 тұрғын үй мен 4 мектеп 3 бала бақшаның ғимаратына зақым келді. Бұл туралы Астана қаласы әкімінің баспасөз хатшысы Эльвира Жүргенбаева жеткізді. Сонымен қатар Сәкен Сейфуллин атында Қазақ агротехникалық университетінің шатыры жартылай ұшып кеткен, қазір шығындардың орнын толтыру жұмыстары жүріп жатыр. Мұнан бөлек елордадағы 16 аялдама бөлініп, ақ түтектің күштілігінен 131 бағдаршам орнынан қозғалып кеткен. Келтірілген шығындардың нақты көлемі мен сомасы әлі белгісіз. Бораннан материалдық шығын көрген қала тұрғындары өзіне қарасты әкімдіктегі шығын туралы шағым түсіре алады. Алгоритм бойынша төтенше жағдай болғаннан кейін әкімдікте арнай комиссия құрылады, сол комиссия қарастырады, барлық кеткен шығын, қандай шығын, бұл сұрақтар қойылады, сол кезде шешім арнай шыққан шешіммен сіздерді таныстыратын боламыз. Астанада соққан кешегі боран салдарынан қаланың екі тұрғынының денсаулығына зиян келді. Бірінің жағдайы өте ауыр, жабық бас сүйекі ми жарақатымен жеткізілген 1966 жылғы азаматқа операция жасалған. Қазір ол жансақтау бөлімінде жатыр. Бұл туралы Астана қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Қамалжан Надыров мәлімдеді. Оның айтуынша, екінші пациенттің басына ғимараттың сырт қаптамасы құлап кеткен, жалпы өткен тәулікте елордалық дәрігерлердің көмегіне 39 адам жүгінген. Ал полиция қызметкерлері қар құрсауынан шамамен 70 көлік шығарып, 17 адамды қауіпсіз жерге шығарған.